Театр киім ілгіштен басталады десек, қойылым бутафориядан басталады. Кейіпкердің жан дүниесін ашып, сахна атмосферасын сезіндіруде ерекше рөл атқаратын бутафорлар еңбегін бірі білсе, бірі білмейді. Астана опера театрында осындай 11 шебер бар. Сахнаның көркін келтіруші мамандармен тілші сұхбаттасып, көпке беймәлім саланың қыр-сырын біліп қайтты. Бутафор қолдан түрлі бұйым жасайтын театр әлемінің сиқыршысы. Қойылымға керек болса қалқанды да, қылышты да, әшекейді де жасайды. Мәселен, мұнда тұрғандардың барлығы дерлік бутафор қолынан шыққан туынды. Мұны жасауда шеберлер көз майын тамызып, күні-түні еңбек етеді. Астана опера театрында осында ерекше бұйымдарды жасайтын 11 бутафор бар. Соның бірі Ерзат Елшібаев. Оң қолынан өнер тамған шебер иесінің театрда қызмет еткеніне биыл 11-ші жыл. Содан бері шебердің қолынан қаншама дүние жасалған. Олардың әр қайсысын түпнұсқасына айнытпай жасау басты міндет саналады. Себебі тұтас қойылымның ажарын осындай ұсақ түйек дүниелер құрайды. Бұнда өте сложный, өте қиын режиссерлер біздерге талап қояды кейбір кезде. Бір нәрсе атылу керек, сыну керек, жану керек дейді. Бір алдында үлкен мына байдерка дегенде жылан көшенің ішінен шығу керек болған. Соған механизм ойлап табу керек болған. Оған қазір бар ғой. Мысалы машинада пультпен басқарсаң, жаңағыдай терезесіне көтеріледі. Сонда механизммен ойлап жылан ішінен өзі билеп шығу керек. Сондай ойлап тапқанбыз, көңілімізден шығып жатады, бәрі жақсы келсе. Бутафор мамандығы барынша төзімділікті қажет етеді. Кейде спектакльдердің көптігінен үлгермей қалатында жайттар болып тұрады. Бірақ бұл да осынау шығармашыл саланың бір қызықты тұсы дейді шебер. Бір-бірінің үстіне қабаттасып қос-қостан келеді. Сол кезде үлгермей қалатын уақыттарда болады. Таңның атысы, күннің батысын ең жұмыс жасауға тура келетін бұл. Суретшінің еңбегі сахнада ғана көрініп қоймайды, ол қан тамыры тәрізді театрдың өн бойына тарайды. Ал мұндай саланың өзіне тән қызығымен қоса қиындығы да болатындығы жасырын емес. Қиындығымен кішкене ыңғайлы, не қызық, сол әртүрлі заттардың шешімін табу, біз осы жерде отырып амалын іздейміз. Затты сол қиындықтардың арқасында көптеген жаңа материалдарды, жаңа техникалар үйренуге болады. Әрбір спектакльдің сәтті шығуы осынша еңбек пен тердің жемісі. Сондықтан да мұндай асыл өнердің бағасы әрқашан жоғары саналады. Ал сахна сыртындағы сарбаздардың еңбегін көрермен қошеметі бағаламақ. Тұтас қойылымның көркі осы ерен еңбек иелерінің арқасында ашылады. Ақбота Шербекқызы, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.